Алдар көсенің бір кәрі ешкісі болыпты. Өзі апарық, құшек болғанымен жаман бұзық екен. Алдар көсенің көңілі бірдеңеге ала қалса, ешкісі әп сәтте зырлап келіп, мүйізімен бір сүзіп қалса болды, шалбарында жаңа жыртық пайда болады екен. Бұны қайтадан жамауға тура келеді екен. Ешкісі әбден маза бермеген соң, алдар көсе оны базарға апарып сатпақшы болады. Базарда алдарға бай кезігіпті. Ешкісін көріп, бай оны мазақтап, күлкі қыла бастайды. Әй, мынаның мынау ешкісін қараңдаршы, апарық, шыбықтай, мұндай ешкіні қандай ақымақ сатып алады. Жұрт мәз болып күлген сайын алдардың қабағы түседі. Ешкісін сатпақшы болып, алдар көсе күні бойы базарда тұрғанымен бір адам жақындамапты. Тіпті бағасында сұрамапты. Үй, кебенегай, тіпті саған бір адам көзін салмады ба? Қасқырға жем қып, қараңды өшірейін бі. Әй, сат алдың ғой ешкінді. Мен саған айтып едім ғой, бұндай арық ешкіні ешкім алмайды. Әлия, бай әке, дұрыс айтыпсың, ешкімге керек емес екен. Мен саған тегін берейін. Үйіне барарсың, мына ешкіден қуырдақ жасап жеуге болады ғой. Ойшай, шын айтып тұрсың бе? Әрине, ая, бірақ енді анау әлгі тек жұрттың алдында маған уәде бер. Мен аяқ астынан қайтыс болсам, мені дұрыстап жерлеп, жаназа оқитын боласың. Жерлеймін. Жаназаңды да оқимын. Тек анау ешкіңді тезірек ұстап берші. Үйге апарып, мұны бәйбішемді қуантайын. Кешкі асымызды да дайындақ бояр. Әй, кебенек, үй кебенек, әй кебенек. Дегенмен алдар көсе ақымақ екен. Ешкін өз ақ. Асып жеудің орнына маған тегім бергеніңіз. Іс жүзінде толық адамдар ақылды, ал арық адамдар көбінесе аңғал болатын несекен. Бұл кім ей? Әй, бай екемен қой алдары, тездірек жинал, екеміз жолға шығуымыз керек, бұл. Қайдағы жол? Не деп тұрсың ғой, сенімен неге барым керек? Ханның жарлығын орында көріп, елді түгел жәйу аралап, мына дәптерге уәдесін орындамайтын адамдардың тізімін жазып алам. Олардың бәрін кейінгілерге өлгір етінде жазалап, сазайын тартқызады. Әй, саған бұйрық берсе, менің нем бары, өзің бара бермейсің ба? Кеше ғана өліп қалған жағдайда мені жерлеп, шаназа оқимын деген уәденді беріп едің ғой. Ол үшін мен саған жұрттың көзінше ешкімді бердім, есінде ғой. Я берді ғой. Я берген. Енді маған не қылдыңсың сен? Не қылғаныңыз? Жолда өліп қалса мені дұрыстап жерлеп, шаназа оқымайсың ба? Сондықтан әрдайым қасымда болуың керек. Ол не дегенің? Сонда не? Мен өмір бақи сенің артыңнан қалмай жүруім керек пе?
Әнженді әйтер қасында болуын керек қой. Өйткені мені жерлемесен, өәдеңде тұрмадың деген сөз қой. Әй, мен сенімен бар алмаймын. Менің өз балашағам мал мүлкім бар ғой. Онда ешкімді қайтар. Әйтпесе, мына өәдесін орындамайды деп, атыңды дәптеріме жазып алам. Ой, ешкім енді жоқ қой. Жоқ қалай? Оны қайда жібердің? Мен оны жек бойдым ғой. Олай болса, менімен барасың. Не ешкінің толық құнын төлейсің. Сонда қанша? 10,000 теңге. Өй, сенің есің дұрыс бей? Бірде-бір ешкі 10,000 теңге тұрмайды ғой. Әлі, менікі соған татиды бай еке. Өй, түкке тұрмайтын апары құп сүйегі еді ғой. Жақ, байеке, жақ. Жардай семіз де семіз. Еті де дәмсіз екен. Онда неге жедім? Әйне, ал шөй ақшаңды. Жарайсың, жарайсың, байеке. Байеке, енді үйіңе барып, айнаға үңілсең, менің арық ешкімді сатып алған ақымақты көресің. Мен алдарымын, алдарымын, сақалымды алдан. Өй, оңбаған, сенің жаман ешкіңді алсын деп, бұның бәрін әдейі жасаған екенсің ғой. О, атаңа нәлет, тоқта, әй, тоқта. Әй, базарда саудамның берекесін қашырған өзің ғой. Енді өз обалың өзіңе. Әй, ешкінде бұнау сиқысыз түрі жаман бірдеңе еді ғой. Әнді маған не қылдейсің? Ақырында сатып алдың ғой, а? Ха-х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 а